Өнер өрендер атты қылқалам шеберлерінің байқауы бұл орталықта бел алғаш рет ұйымдастырылып отыр. Шарада барлық облыстан келген 70-ден аса жас суретшілер бақтарын сынады. Солардың бірі Радмила Мұхиддинова, жастайынан бейнелеу өнеріне әуес болған талантты жас байқауға ерекше дайындалыпты. Мен кішкентай кезімнен сауатты жақсы көрем. Осы конкурс маған ұнады. Мына кітаптың ішінде қазіргі уақыт, сосын кейінгі болатын уақытты салған. Бұл жақта Астананы бейнелеген 20 жылдық Астанаға тақырыбы. Жас суретшілер тәуелсіз Қазақстан, Астана қаласының 20 жылдығы, сондай-ақ шырайлы Шымқала тақырыптарында сурет салып, шеберліктерін көрсетуге тырысты. Ал байқауға төрелік еткен тәжірибелі мамандар үміткерлердің өнерін жоғары бағалады. Қазақ елінің композициясына байланысты критерий бойынша таңдау бар. Соның ішінде мына бірінші бас жүлде мынау жұмысқа берілді. Бұл жерде жалпы қазақи табиғатты, қазір өсіп отырған Астана қаласын, қазақ елінің дастарханды бәйтерек барлық ана компазицияның талдағаны осы жұмыстарда болды. Жастардың уақытын тиімді ұйымдастыру орталығында 53 үйірме жұмыс істейді. Мұнда 5000-ға тарта оқушы білімдерін арттырып, өнердің бірнеше түрін меңгереді.